2010 жылы қарттарды құрметтеу күніне дайындық барысында жыржылықтардың тізімі тексерілген болатын. Бірақ Суген Катоның кезегі келген кезде әлеуметтік қызметкерлерді жай ғана үйіне кіргізбеді. Әлеуметтік қызметкерлер бірнеше рет сол кісімен кездесеміз деп талап еткен, сұраныс жіберген, бірақ әр сұраныстары сәтсіздікке ұшыраған. Сөйтіп, кезекті кездесуден бас тартқаннан кейін оның немересі өзі полиция бөлімшесіне келіп, атасы 30 жыл бұрын түк тамақсыз, сусыз, өзін іштей өз бөлмесінде құлыптағанын айтты. 79 жасында болғанда қайтыс болған. Сонда 32 жыл бойы оның отбасы жай ғана түк болмағандай жүре берген. Неге? Өйткені зейнетақы. Ол ақшаны олар ай сайын қалтасына сала берген. Сол алаяқтық салдарынан мемлекеттен $100 000 астам қаржы алған оның немересі